Студент жастарға жаңа мүмкіндік. Жастар рухы, жастар қанаты, Батыс Қазақстан облыстық филиалы жас саясаткерлер мектебіне қабылдауға арналған үгіт-насихат тобы өз жұмысын жүргізуде. Кезекті іс-шара Жаханша Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледжінде өтті. 16 жылдық тарихы бар саясаткерлер мектебі талай жасқа бағдар болды. Бұл жас буын өкілдерінің саяси тұрғыда сауатын арттырып, қоғамның бір мүшесі екенін сезінуіне септігін тигізіп келеді. Студенттер бір жылдық курста бос уақытын тиімді өткізіп, жан-жақты шыңдалады. Оларға түрлі бағыт бойынша сабақтар жүргізіледі. Жас буын өкілдері, аға буынның өкілдердің тәжірибесімен сүйене отырып, соларды тәжірибесін бойына жинай отырып, үлкен диалогтық алаңдар, сонымен қатар мемлекеттік қызметкерлер саласы бойынша қандай оның беріп жатырған мүмкіндіктері бар, оған қойылатын талаптар деген секілді осы арнайы мамандармен кездесулер қарапайым айтқан кезде цифровизация деп жатамыз ғой, яғни ЕГОВ жүйесін нөлден бастап соның мамандары, сол мекеменің мамандары келіп, қалай сол ЕГОВ-ты толық қанды менгеруге сабақ барысы өтетін болады. Жиын барысында жас саясаткерлерге арналған мүмкіндіктер, жастар ұйымының жұмысы мен бағдарламалар таныстырылды. Студенттер өз сауалдарын ортаға салып, ұсыныс тілегін жеткізді. Былтыр білім ордасының жастар рухы, жастар қанаты бөлімшесі республика бойынша үздік бөлімше 2023 номинациясын жеңіп алды. Бұл жолда тер төккен белсенділер адал еңбек арқашан алға жетелейді дейді. Қазіргі таңда мен жас саясаткерлер мектебінің 15-ші буынында білім алып жатырмын. Бұйырса түлек атанам, барлығы еңбекпен келеді. Осылай оқып жүріп, оқудан кейін жұмыс істеп, тың жобаларға қатысу, осының барлығы ерінбеу еңбектің арқасында. Сіздер де осылай еңбек етіп, ерінбеуге, мүмкіндіктерге жетуге шақырамын. Айта кетейік, қабылдау шаралары 6-шы ақпанға дейін жалғасады. Өтінім берген студенттер арнайы іріктеуден өтеді. Ернұр Кнама, Асланбек Саламатов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.